Марсқа жердің массасына теңесу үшін өзіне ұқсас тағы 6 ғаламшар керек екенін білесіз бе? Бүгінгі шығарылымызда осы қызыл ғаламшар жайлы қызықты мәліметтермен бөлісеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Маринер каньоны. Марстың бетінде таңғажайып саналатын Маринер каньоны орналасқан. Ол солтүстік Америкадағы үлкен каньоннан 10 есе ұзын және 7 есе терең. Каньонның нақты өлшемдеріне тоқталсақ, оның ұзындығы 4500 шақырым, ені 200 шақырым, ал тереңдігі 11 шақырым. Қызыл ғаламшардағы су ресурстары. Ежелгі дәуірде Марста көп көлемде су болған деген тұжырым бар. Оған дәлел меандрлар, яғни өзендердің кепкен ескі арналары. Сондай-ақ, онда судың әсерінен ғана қалыптасатын минералдар табылған. Алайда, кейін белгісіз себептермен су ағындары жоғалып кеткен. Олимп тауы. Марстағы Олимп тауы күн жүйесіндегі ең биік тау саналады. Оған қоса, Олимп қызыл ғаламшардағы сөнген жанартаулардың ең ежелгісі. Оның биіктігі 27,4 шақырымды құрайды, ал шыңының ені 540 метр. Бұл жанартаудың алыптығы соншалық, оның кратерлеріне 10 Эверест сыйып кетереді. Қызыл ғаламшарды түнгі аспаннан арнайы құрылғысыз тамашалауға болады. Оның түсі аспандағы өзге нысандарға қарағанда қызылырақ. Марстың түсіне қарап-ақ ғаламшарды өзге аспан денелерінен ажыратуға болады. Марстық метеориттер. Жерге құлаған кейбір метеориттер бізге Марстан келген. Қазіргі таңда 34 аспан денесі осы ғаламшарға тиесілі деп танылды. Ол сынықтар астероидтардың Марспен қақтығысуының нәтижесінде ғарыш кеңістігіне тараған болуы мүмкін. Ал сіз Марс жайлы қандай қызықты мәліметтерді білесіз? Комментарийге жаза кетіңіз.